Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжі пәні психология тақырыбы нәрестелік және бөбектік шақтағы психикалық даму. Оқытушы Мауланова Гүлмира Рахматәлиева. Жоспары нәрестелік шақтың психологиялық ерекшеліктері. Таным процестерінің дамуы бір жастағы дағдарыс. Бөбек жасындағы балалардың психикасының дамуы. Бөбек жастағы балалардың қарым-қатынас жасау ерекшеліктері. Үш жастағы дағдарыс. Нәрестелік шақтың психологиялық ерекшеліктері. Нәресте бір жасқа дейін сәби. Нәрестенің алғашқы бір жылы дүниеге келу кезеңінен алғашқы 4 апта және емшекте кезеңге бір жастан толғанға дейін бөлінеді. Нәрестені анасының организмінен тыс өмір сүруге бейімдеу үшін оның организмінің көптеген органдары мен жүйелерінің қызметін өзгертуге тура келеді. Мерзімде толған сәбидің салмағы 3-7 кг. Бойының ұзындығы 50-52 сантиметр, басының шеңбері 34-35 сантиметр, кейде шеңбері 34-36 сантиметр болады. Жаңа туған баланың маңызды ерекшелігі мынада. Оның көру мен есту дене қозғалыстарының жылдамдырақ дамуында, баланың жүйке жүйесі мен сезім мүшелерінің дұрыс дамуына, қажетті көру мен есту әсерінің түп негізі және бұл өте маңызды. Осындай ықпалды ұйымдастырушы үлкендер болады. Нәрестелік кезеңде бала көп уақытын ұйқымен өткізеді. Егер ояна қалса, онда ол нәрестенің қарны ашу, шөлдеу болады. Нәрестенің физиологиялық және психология әлеуметтік даму өлшеу. Бірінші өлшеу туған кезінде, екінші өлшеу бір ай. Бір жасқа дейін әр сайын. Бір жастан екі жасқа дейін әрбір 3 ай сайын. 2 жастан 3 жасқа дейін әрбір 6 ай сайын. Кейінгі жылдары жыл сайын. Бір жастағы дағдарыс, нәрестелік кезеңі дағдарысы, баланың психикалық дамуының жаңа сатысы, рухантандыруды бас кезеңі болады. Нәрестелік кезеңі дағдарыс 2 түрге бөлінеді. Біріншісі тік жүру, екіншісі сөйлеу. Ал енді осы тақырыпта видеотаспа көрейік. Привет, я Ника. Мне 9 месяцев. Это тот возраст, когда многие дети начинают ходить. Но я пока не умею. Как же научиться? Сейчас мы с вами это обсудим. Да будьте проходунки. Они могут задерживать ребенка в умении ходить, потому что сужают его бедра и таз. Еще в них дети привыкают отталкиваться носочками, и потом очень сложно переучить ребенка наступать на всю стопу. Чтобы ребенок не боялся ходить, первые его попытки не должны причинять боль. Итак, основные правила. Первое. Снимите колготки. Босиком малыш пойдет быстрее. Так я чувствую себя уверенно и не скольжу по полу. Если у вас холодный пол, то советую использовать ортопедическую обувь. Да-да, именно обувь. Носки, даже прорезиненные, не дадут такого быстрого эффекта. Второе правило. Берем босого малыша за руки и показываем, как нужно ходить. Внимание, на этом все. Теперь, как только ваш малыш захочет пойти, он знает, как это сделать. Учить нас ходить не надо. Это происходит само, как только организм созреет. И чем дольше малыш ползает, тем крепче будет его спина на протяжении всей жизни. Поэтому ставьте лайк, подписывайтесь. Ал енді бір жастағы дағдарыс тік жүру баланың заттар мен қатынастарының сипатын өзгертеді. Ол бұрын қолы жетпеген заттарға қарап ғана қоймай, оларды ұстап, олармен әрекет ете алады. Жүру қалаған затына жақындауға, оны алып, онымен әрекет етуге мүмкіндік береді. Бұл орайда алғашқы уақыттарында жүруді игеру бала үшін ересек адамдар қолданатын
және ынталандыратын айрықша қажеттілік және мақсат болып табылады. Нәрестелік кезең дағдарысында баланың сөйлеу қабілеттіктері өте тез дамиды. Әсіресе баланың пассив сөздік қоры тез өседі. Бір жастағы бала 10 сөзден, екі жастағы бірнеше жүздегі сөздерге дейін. Бала өзінің жақын адамдардың аттарын біледі. Көптеген қарапайым нұсқауларды түсінуге қабілеті болады. Баланың алғашқы белсенді түрі қолданатын сөздерінің ересек адамдар тілінен өзгешелеп бірқатар ерекшеліктері болады. Бұл әрекеттердің маңыздылығы сонша бірқатар зерттеушілер баланың бастапқы сөйлеу тілінің дербес сөйлеу тілі деп атайды. Бөбек жасындағы баланың психикасының дамуы. Бөбек жас кезеңі 1 жастан 3 жасқа дейінгі кезең қамтиды. Бала бөбек жасының бастапқы кезеңде өзін мен де дей алмай. Көбіне ол нені өзінің атымен атайды. Өткені бөбек жасының аяқ кезінде 2,5 жаста бұл ғана балалардың көпшілігінде есі кіре бастайды. Баланың есі кіруінің өзі ол үшін үлкен жаңалық. Өткені есі кіргеннен кейін бөбекте мен деген қасиет пайда болады. Егер бөбек жасының аяқ кезінде дейін бала есін білмей келсе, кейін мен деген қасиет пайда болмайды. Сананың, яғни естің бөбекте пайда болуы, оның тілін шығып, ойын сөйлеу арқылы өзгелерге жеткізе алуы нәтижесі пайда болады. Тіл арқылы өзгелермен байланысып, кейін бала үшін сөйлеу қызметі өзін өзгелерден ажыратуға мүмкіндік береді. Ерте балалық кезеңдегі балалардың моторикасының дамуы. 2 жастағы балалар. Бала аяғын жан-жағына қойып, жан-жағынан теңселіп жүреді. Жоғары еңбектей алады, итереді, жүгіреді, екі қолымен ұстап жүреді. Заттарды екі қолмен алады. Шыдамдылығы бәсен. 3 жастағы бала жүру және жүгіру кезінде аяқтарын бір-біріне буынға қарағанда жақын қояды. Жүгіру мен жүру кезінде тепендендікті сақтайды. Жүріс тұрысында жеңілдік пайда болады. Заттарды бір қолмен алады. Қағаз бетіне әр түрлі шимайлар салады. Кубиктер бір жерге жинайды. Бөбек жасындағы балалардың қарым-қатынас жасау ерекшеліктері. Сюжеттік рөлдік ойындар 2-3 жастағы баланың тұлғалық, индивидуалдық, жалпы психологиялық дамуында ерекше орын алады. Жетекші іс-әрекет болып табылады. Бұл кезең баланың тілге, оның дыбыстауы мен мағынасына ерекше қызығушылығымен сезімдалығымен баланың тілінің дамуға өте қолайлы. Бұл жастағы балалар үлкендермен қарым-қатынас жасауға өте ықпалды болып есептеледі. Әртүрлі сұрақтар қойып, өздеріне білетін ертектері бар ынтасымен айтып беруге әрекет жасайды. Үлкендермен қарым-қатынас жасауға қажеттілігіні кезінде балалар эмоционалдық жағынан да өздерінге қажетті рольдерді сіндіріп алады. 4 жасқа қарай бала құрдасын ортақ іс-әрекетіне қатысушыны есебінде қабылдайды. Ойын бұл ақпарат алмасу құралы, және балада өз ойымен бөлісу талап ету. Яғни автоматты түрде қарым-қатынастағы баннерді жасату. Жоғарғы қатынас деңгейі көтеру үшін сөзді пайдалану қажет. Ойын сезімдердің берілуі мен және кемшіліктерді шешу үшін құрал болып есептеледі. 3 жастағы дағдарыс. 3 жастағы дағдарысты қарастыруға 3 түрлі көзқарас бар. Бұл дағдарыс баланың көптелегілі кезеңдерімен байланысты болып есептеледі. Өткені бала психологиясында бұл кезеңде жаңа құралдармен саналы ерекшеліктер пайда болады.
Бала психикасын дамуындағы дағдарыстың пайда болуы, оның жақын арадағы даму аймағына қатысты қасиеттері өзгеру, заңдылықтарымен түрлері өзгеріп тұруы керек. Дағдарыс баланың бойындағы мұндай жағымсыз қылықтар, оның тілі алмай, қарсылық таныту, баланың жағымсыз қылықтары, ересектердің қойылған талаптарымен айтқандарын бәрін қарсы шығады. Алайда баланың бір нәрсе істеуге зауқы болмаса, мұны бәрі жағымсыз қылықтарымен қарсылық көрсету. Мысалы, ойнап жүргенде оған жатып ұйықта десе, ол бірден жатып ұйықтамайды. Мұның бәрі дағдарыс кезеңінің көріністері деп санауға болады. Ал енді осы үшін видео таспаны көрейік. Что должен уметь ребенок в 3 года? Ребенок в 3 года – речевое развитие. Если ваш ребенок не очень разговорчив, то, скорее всего, ситуация изменится в ближайшее время. В этом возрасте речь развивается достаточно быстро, и ребенок всего за месяц-два может наверстать упущенное. В возрасте от 3 до 4 лет ваш ребенок должен уметь следующее. Называть свое имя и возраст. Выговаривать от 250 до 500 слов. Отвечать на простые вопросы. Составлять предложения из 5-6 слов и говорить полными предложениями. Говорить четко. Рассказывать простые сказки и истории. Ребенок в 3 года. Развитие мыслительных процессов. Ваш ребенок в 3 года начинает задавать много-много вопросов. Почему небо голубое? Почему у птиц есть перья? Вопросы, вопросы и снова вопросы. Хотя родителей время от времени это может раздражать, задавать вопросы для этого возраста абсолютно нормально. Поэтому возраст от 3 до 5 называют возрастом почемучки. В дополнение к постоянным вопросам почему, ваш 3-летний малыш должен уметь следующее. Правильно называть знакомые цвета. Играть и фантазировать более творчески, чем раньше. Выполнять 3 простых команды взрослых подряд. Помнить сказки и песенки и рассказывать самые простые из них. Любить сказки и песенки, особенно перед сном. Понимать простые числа и считать до 5. Сортировать предметы по форме и цвету. Отгадывать загадки, которые соответствуют возрасту ребенка. Узнавать знакомых людей и детей на фотографиях. Двигательные навыки ребенка в 3 года. Двигательные навыки ребенка в 3 года продолжают активно развиваться. С 3 до 4 лет ваш ребенок должен уметь подниматься вверх и вниз по лестнице, чередуя ноги, идти шаг за шагом. Бить по мячу, бросать мяч, ловить его. Прыгать на одной и двух ножках. Довольно уверенно крутить педали и кататься на трехколесном велосипеде. Стоять на одной ноге до 5 секунд. Идти вперед и назад довольно легко. Наклоняться, не падая при этом. Моторика ребенка в 3 годика. Ваш ребенок становится уже более гибким, и его мелкая моторика улучшается. В этот момент его развития ребенок должен уметь следующее. Интересоваться цветными книжками с большими картинками и переворачивать страницы в книге. Использовать соответствующие возрасту ножницы, резать бумагу под контролем взрослых. Рисовать круги и квадраты. Рисовать человека с 2-4 частями тела. Головой, руками, ногами. Писать несколько больших букв. Строить башни из 9 или больше кубиков. Одеваться и раздеваться без посторонней помощи. Закручивать и откручивать крышку на банке. Рисовать несколькими цветами. Ребенок 3 года. Эмоциональное и социальное развитие. Ваш 3-летний малыш становится более независимым физически и эмоционально. У него уже реже случаются истерики, когда вы оставляете его с няней или в детском саду. Кроме того, ваш 3-летний малыш становится все более социальным. Ваш ребенок теперь умеет играть и мириться со своими друзьями, что-то делать по очереди, и может показывать простые навыки решения своих первых детских проблем. В 3 года ваш ребенок должен обладать следующими социальными навыками. Подражать родителям и друзьям. Показывать привязанность к знакомым семье и друзей. Понимать, что такое мое и его или ее. Показывать широкий спектр эмоций, таких как грусть, печаль, гнев, счастье или скука. Кроме того, вы уже можете заметить, что воображение вашего ребенка все больше развивается.
это может быть и хорошо, и плохо для вас. Фантазии, разыгрываемые ребенком в спектакле, становятся более интересными. Но ваш ребенок может также начать демонстрацию нереальных страхов, например, как вера в то, что чудовище прячется в его шкафу. Ребенок в 3 года, когда есть повод для беспокойства. Все дети растут и развиваются в своем природном темпе. Не волнуйтесь, если ваш ребенок развивается быстрее или медленнее. Главное, по мере того, как ваш ребенок становится старше, замечать прогресс в его развитии. Если вы видите, что задержка в развитии вашего ребенка все-таки есть, обратитесь к врачу. Признаки задержки развития у 3-летних детей включают неспособность бросить мяч, прыгать на месте или ездить на трехколесном велосипеде, частые падения и трудности ходьбы по лестнице вверх и вниз, неспособность удерживать карандаш между большим пальцем и следующими двумя пальцами, не может нарисовать круг, не может использовать предложения с более чем 3 словами и неправильно использовать местоимение «я» и «ты». У ребенка часто текут слюни и есть проблемы с речью. Ребенок не может сложить больше 4 кубиков. Ребенок без взрослых может испытывать крайнее беспокойство. Ребенок не участвует в играх и ему не нравится фантазировать. Ребенок 3 года не играет с другими детьми и не реагирует на членов семьи. У ребенка большие проблемы с самоконтролем, когда он сердится или расстроен. Он часто устраивает истерики, не понимает простых команд взрослых, избегает зрительного контакта, не может сам одеваться, спать и ходить в туалет. Если ребенок в 3 года отказывается делать то, что делал раньше, это тоже может быть признаком нарушения развития. Чтобы вовремя помочь вашему ребенку, обратитесь к врачу. Желаем вашему малышу здоровья. Ставьте лайк, подписывайтесь и жмите на колокольчик. Қортындыға келсек, балалар тек тікелей қабылдайтын әсерлер ықпалын ғана емес, сонымен қатар естерінде қалатын бейнелер мен көріністерді ықпаландыру да әрекет ету қабілеті бола бастайды. Дәл осы балаға алғашқы тыйым салу, шектеу қоюдың пайда болуымен бірге алғаш рет оның өзіндік талпысына пайда болады. Алғашқы тыйым салудың пайда болуымен бірге балаға өзіндік ниет, талпыныс береді. Назарларыңызға рахмет, сау саламатты болыңыз.